Ал таразда бурул бекетин маңындағы жұрт бүгін жаппай наразылыққа шықты. Айтуларынша вагоннан тауар тиеген 40 тонналық ауыр жүк көліктері онсыз да тар жолдың тасталқанын шығарған. Ереуілдеткен ел сезімге ерік беріп, жолды еріккенін жапқан жоқ. Бұл қадамға ел талабын елемеген әкімдіктің әрекеті себеп дейді. Болмаса, бұған дейін бұл көшеден 40 тонналық жүк көліктерінің қозғалысын тоқтатуын сұрап, талай табалдырықты тоздырыпты. Бірақ тыңдар құлақ табылмапты. Әкімшілікке хат жаздық. Мынау Жамбыл даңғылымен көшені Сенкібай көшесінің бұрышына светофор қойып беріңіз деп. Ол да қараусыз қалды. Не асфальт жөнделген жоқ, не станция бұрыл жабылған жоқ. Мына 40 тонналықтарына біз шаршадық мына грузовиктерден. Мына грузовиктер бір күні бала шағаны қағады. Тұрғындар бұл көше ауыр техникаға арналмағанын айтып арызданады. Қазір жаяу жүргінші үшін тротуарда, көлік жолда осы тар көше. Оның өзін күн-түн жүрген ауыр техника тасталғанын шығарып тастаған. Тартылған су, газ құбырлары салмаққа шыдас бермей, екі күннің бірінде жарылып жатыр деп ашулы. Біріншіден мынау жол бұндай үлкен, бұл машиналарға есептелмеген. Ары кетсе 20 тонналық келі, 16 тонналықта. Алдымен осындай машинаны жүргізу үшін жолды қалпына келтіру керек. Екіншіден жолдың бәрін қазір талқандады да, газ жүргіздік, газдан кейін су, мені қазір қарап тұрмыз, мына су жүргізгеннен бәрі быт шықты жол. Жұрттың жолды жауып тастауы құзырлы орган қызметкерлерін аяғынан тік тұрғызды. Ашынған ел бұл станса жүктеуге арналмағанын айтып айғайға басты. Қарапайым платформасы жоқ станцияда кез келген адам вагонға жанай тоқтап, жүгін түйіп кете береді. Станса басшылығы көрер көзге көрініп тұрған бұл кемшіліктерді көре тұра, бұған бас ауыртпайтынын ашық айтты. А вы как считаете, что вот эти фуры имеют вот право вот по такому переулку ездить, где там очень много многодетных детей? Это не вопрос не ко мне. А кому вопрос? Или акимату вопрос? Мы к акимату ходили. Ал әкімдік арнайы комиссия құратынын айтады. Сол жұмыс тобы Қуықтай көше мен ауыр жүк техникаларының жүйткуі заңды ма, заңсыз ба анықтайтын болады. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбыл облысы.